Сәлеметсіздер ме? Халықаралық Қазақ-Қытай тіл колледжінің тарих пәнінің оқытушысы Рамазанова Арайлым Жанатаевна. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы соғыстан кейінгі бейбітшілікті реттеу, қырғи қабақ соғысы. Сабағымыздың мақсаты студенттерді қырғи қабақ соғысы дәуірінің халықаралық қатынастағы тарихи кезеңдермен таныстыру, бұл соғыстың негізгі оқиғалары мен қақтығысушы мемлекеттердің позицияларын анықтау және де ақш пен ксро-ның шектен шықпай қырғи қабақ соғысын жаңа соғыс өртіне айналдырмауын түсіндіру. 20 ғасыр таңғаларлық ғасыр. Тарихшы үшін қаншалықты қызық болғанмен, сол кездегі халық үшін тым қайғылы еді. Қырғи қабақ соғысы немесе қауыр соғыс, немесе суық соғыс. Бұл дегеніміз екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ақш басқарған батыс мемлекеттерінің және ксро басқарған социалистік лагерлерінің идеологиялық қақтығысын атаймыз. Қырғи қабақ соғысының шығу себептеріне тоқталайық. Екінші дүниежүзілік соғыстың соңғы оғы атылғанда дүние өз дамуының жаңа бір дәуіріне енгендей болды. Адамзат баласының тарихындағы ең сұрапыл, ең ауыр соғыс аяқталды. Осы сұмдықтан кейін жаңа соғыс туралы ойлаудың өзі қылмыс болатын. Ол қайталанбас үшін қолдан келгеннің бәрі істелінді. Германия талқандалып қана қойған жоқ, оны жеңгендер оккупацияланды. Енді герман милитаризмнің қайта өрлеуі туралы сөз болуы мүмкін еместей көрінді. Үлкен үштіктің жоғарғы дәрежедегі кездесулері үнемі өткізіліп отырылды. Соғыс қимылдарын үйлестіру, саяси қатынас келісімдері, экономикалық ынтымақтастықты кеңейте түсу жүзеге асырылып отырды. Осы қатынастардың символы ретінде үлкен үштіктің үшінші кездесуін Потсдам конференциясын айтуға болады. Ол Берлиннің жанындағы Потсдам қалашығында 17 шілде мен 2 тамыз аралығында 1945 жылы өткен болатын. ақш-та 1945 жылы сәуірде қайтыс болған Франклин Рузвельттің орнына болған Гарри Трумен, Ұлыбританиядан Уинстон Черчилль, ксро-дан Сталин қатысты. Алайда конференция барысында күтпеген оқиғалар болды. Соғыстан кейінгі парламент сайлауында Черчилль бастаған консерваторлар жеңіліс тапты. Тұңғыш рет лейбористер көп орынға ие болып, оның лидері Клемент Этли үкіметті басқарды. Ол жаңа құраммен Потсдамға келді. Қырым конференциясымен салыстырғанда үлкен үштік құрама жаңарды. Берлин конференциясы Париж конференциясы сияқты бейбіт конференция болған жоқ, себебі ешкіммен бітім жасалынбайтын еді. Германия оккупацияланды. Оның территориясында билікті 4 оккупациялық зонаға бөліп, Ұлыбритания, ксро, Франция, ақш жүргізді. Черчилльдің Фултонда сөйлеген сөзі қырғи қабақ соғысының бастамасы деуге болады. 1945-46 жылы 5 наурызда президент Труменнің туған штаты Миссуридің Фултон қаласында президенттің қатысуымен сөйлеген сөзінде Европада қалыптасқан жағдай батыс демократиясы тағдырына қауіпті деп сипатталды. Кеңес халықтарының ерлік күресі мен ксро-ның қауіпсіздік шекараға ие болу құқығын мойындай отырып, ол кеңес экспансионизмнің етек алуын үрейлене ескерткен. Маршалл жоспары. Маршалл батыс Европа мемлекеттерінің екінші дүниежүзілік соғысынан кейін ақш тарапынан экономикалық жәрдем жүргізу бағдарламасы болатын. Европада экономикалық тұрақтылық орнатып, батыс Европа мемлекеттеріне ақш экономикалық ықпалын орнату үшін жүргізілген. Бағдарлама 1948 жылдың сәуір айынан бастап 1951 жылдың желтоқсан айына дейін созылған. Жоспар жүзеге асыру барысында 4 жыл ішінде ақш Европа елдеріне 12,4 миллиард доллар бөлініп жұмсалуға арналған. Ақшаның негізі Ұлыбританияға бөлінген. Жәрдем бөлінуінің шарты бойынша Европаның мемлекеттері өз үкіметтерінің құрамынан коммунист саясаткерлерін шығару міндеттеді. Осылайша, ақш батыс Европа мемлекеттерін ксро-ның саяси ықпалынан және коммунистік идеологиясының әсерінен сақтап, оларды экономика тарапынан өзіне қарай жақындатқан. Кариб дағдарысына тоқталайық. Кариб дағдарысы бұл қырғи қабақ соғысының шырқау биігі деп атаймыз. Кариб дағдарысы 1962 жылы күзде ксро мен ақш арасында Кубаға байланысты ксро-ның Кубаға жасырын әскери ошақтарын, соның ішінде ядролық қаруды орналастыруынан туындаған төтенше саяси дипломаттық және әскери қарсыластықты сипаттайтын тарихи термин. Бұл дағдарыс дүниежүзілік ядролық соғысына әкеп соғуға шақ қалған еді. Кубалықтар Кариб дағдарысын қазан дағдарысы деп те атаса, ал американдықтар оны кубалық зымыран дағдарысы деп атайды. ксро мен ақш текетіресі Кариб теңізіндегі дағдарысқа алып келген тарихтан бізге мәлім. 1962 жылдың қазан айында қырғи қабақ соғысы
аяқ асты қайнаған соғысқа айналып кете жаздады. Оқиғаның ойда жоқта бел алуы ақш пен НАТО-ның Түркияда баллистикалық зымырандардың орнатуы әсер етті. Осыған байланысты КСРО оған қарсы Кубада тактикалық зымырандарды орналастыруды жөн деп тапты. КСРО бұл кезде қарулану мәселесіне көп кейіндеп келе жатқан еді. Орыстар жай қарулану бойынша орталық Европада зор артықшылыққа ие болды. Бірақ олардың аса сенімді емес, небәрі 300 ғана алысқа ұшатын баллистикалық зымыраны болды. ақш-та керісінше КСРО аумағына соққы жасай алатын 5000 ядролық зымыран бар болатын. Бұл суретте американдықтардың жасаған бірінші совет ракеталарының Кубадағы кескіні. 14 қазан 1962 жыл. Ал енді дағдарыстың негізгі себептеріне тоқталайық. Кубада дағдарыстың орын алуына 1961 жылы ақш-тың Мәскеудегі және негізгі өндіріс орталықтарын қоса алғанда КСРО-ның батыс бөлігіне жете алатын Юпитер атты орта қашықтықты зымыранның солтүстік Атлантикалық келісім ұйымының мүшесі Түркияға орналастыру себеп болды. Бұған жауап ретінде КСРО ақш маңында орналасқан Кубаға қарапайым және атом қарумен жабдықталған кадрлық әскери бөлімдерді орнықтырды. Кубадағы төңкеріс нәтижесінде үкімет басына коммунистер келіп, құлатылған үкімет жақтаушылары ақш-тан көмек сұрады. ақш кубалық иммигранттардан қарулық жасақ ұйымдастырып, олар 1961 жылдың сәуірінде Кастро үкіметіне шабуыл ұйымдастырды. Шабуыл сәтсіз аяқталғанмен, ақш Кубадағы коммунистік үкіметтен құтылу пиғылынан бас тартқан жоқ. Ал КСРО үкіметі Кастро режимін сақтап қалуға тырысты. Осы мақсатта КСРО басшылары Кубаға Кеңес одағының зымырандарын орналастыру жөнінде құпия шешім қабылданды. 1962 жылдың тамыз айында ақш-тың барлау мекемесінің басшысы президентке Кубада ракеталық кешенге ұқсас күдікті құрылыс салынып жатқанын мәлімдеді. Мұқият барлау нәтижесінде Кубаға КСРО-дан 42 ракета, 40 мың әскер орналастырылғаны мәлім болды. ақш үкіметі КСРО сыртқы істер министрлігінен Кубаға орналастырып жатқан қару жөнінде нақтылы жауап ала алмаған еді. 22 қазан күні Кубаны теңізден де, әуеден де қоршауға алып оқшаулады. 27 қазан күні кеңестік зенитшілер Куба әуе кеңістігін барлап жүрген ақш ұшағын атып түсірді. ақш әскерлері президенттен Кубаны дереу атқылауға рұқсат беруін талап етті. Президент 28 қазан күні шешім қабылдауға тиіс болды. Сол күні таңертең кеңес үкіметі өз әскерлері мен ракеталарын кері әкететінін мәлімдеді. ақш өз тарапынан Кубаның қауіпсіздігіне кепілдік беретін және бұрын басып алған әскери теңіз базасын кері қайтаратын болды. Сөйтіп, әлем ядролық соғыс қаупінен құтылды. Кариб дағдарысы кезінде Кариб теңіз жағалауына жеткізілген кеңес әскерлері құрамында қазақ жігіті Мұхаммед Жапаров та болған еді. 1974-1990 жылдардағы қырғи қабақ соғысы жағдайында ақш-тың қарым-қатынасы. 20 ғасырдың 70 жылдарынан бастап халықаралық қатынастарда біршама өзгерістер орын алды. Екі супердержаваның, яғни ақш пен КСРО-ның жоғарғы деңгейдегі кездесулері әсіресе ядролық қарулардың санын қысқарту келісіміндегі біршама жетістіктер қырғи қабақ соғысының біраз бәсеңдеуіне алып келді. Сабағымызды қорытындылай келе, екінші дүниежүзілік соғыс әлем картасын түбегейлі өзгертіп қана қоймай, сонымен қатар мемлекеттер мен адамдар арасындағы қатынастар жүйесін де өзгертті. Сұрапыл соғыс аяқталғаннан кейін әлемде екі ірі держава қалды. ақш және КСРО 1939 жылдың қыркүйегінде едәуір дәрежеде басым болған үш европалық мемлекет Ұлыбритания, Франция, Германия өз дәрежесімен ықпал ету мүмкіндігін төмендетті. Осылайша ақш аумағында әскери қимылдар жүрмегендіктен ол әлемдегі ірі индустриалдық мемлекетке айналды. 20 ғасырдың екінші жартысында әлемде орын алған қырғи қабақ соғысы негізінен социалистік және капиталистік елдердің арасында өрбіді. Коммунизм мен кеңес одағын тоқтату мен жою мақсатындағы негізгі әрекет етуші ақш және оның НАТО-дағы серіктесі болды. Осымен балалар, біздің сабағымыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.